Тау мен қаңбақ және бүркіт. Бір қаңбақты жел айдап, үлкен таудың етегіне әкеп тастап кетті. Мұны биіктен көріп тұрған тау: «Е, қаңбағым, қайдан жүрсің, нағып келдің мұнда?» – деді. Қаңбақ тұрып: «Алты батпан ауырды көтерген алып едім. Жеті қабат жер астынан шығып, алып деген атағыңды естіп, алысу үшін әдейі іздеп келдім», – дейді. Тау бұған жымиып күледі. Сол кезде құйын соғып, қаңбақты дедектеткен бойы аспанға алып шықты. Аспаннан қайта жерге әкеліп, ары-бері аунатты, ойға-қырға домалатты. Ақыр аяғы өлдім-талдым дегенде, таудың бетіне өскен бір шоқ тобылғының басына іліп тастап, жайына жүріп кетті. Қалы қашып, қабағы түскен қаңбақтың қасына бір бүркіт келді. Ол: «Е, қаңбағым, нағып жатырсың?» – деді. Қаңбақ: «Алты батпан ауырды арқалаған едім. Жеті қабат жер астынан шығып, алып деген атағын естіп, астымда жатқан таумен әдейілеп келіп алысып едім. 6 күн алысып, 7 күн дегенде әрең жығып, желкесінен басып жатырмын», – дейді. «Болса болар», – деді бүркіт оған. «Тобылғыға зорға ілініп қалған екенсің, әлбетте», – деді қаңбақ. «Одан басқа қолайлы жер болмаған соң, тобылғысынан ұстап жатқаным ғой». Сол кезде құйын соғып, қаңбақты тағы да дедектете жөнелді. Бүркіт тұрып: «Е, батыр, қайда барасың тауды тастап? Тұрып кетпей ме ол енді орнынан?» – дейді. «Уақа емес, бүркітім, алдымда алысатын әлі де көп алыптар бар, соларға жетуге асығып барамын», – деуге ғана шамасы келді қаңбақтың. Құйынмен бірге құлдырап ұшып кете барды. Артында күліп бүркіт пен тау қалды.